Оңтүстік өнердің алтын ордасы, қазақылықтың қаймағы бұзылмаған бұл өлкенің бесенді жастары өнерге құштар. Күні кеше облыс орталығында бізбен бірге еріктілер мектебінің бесенді жастары өңір тұрғындарына ерекше әсер сыйлады. Шара шерушілері Шымкент Плаза ойын сауық орталығында қазақтың дәстүрлі әндерін дәріптеді. Естелік сыйлықтар үлестірді. Тақырыпты Нұрсұлтан Мұхамеджанұлы толықтырады. Елбасымыздың махалласын қолдау болатын, жастар арасында осындай кішігірім акция ұйымдастырылған болатын. Себебі ойын сауық орталығында халыққа деген Шымкент қаласын тұрғындарымен және Шымкент қаласын қонақтарына тарихи сұрақтар қойылған болатын. Жай ғана оны сұрақ қойып қана емес, оны кішігірім сыйсияпат үйлестірілген болатын. Аталмыш шараның негізгі мақсаты елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласын жастар арасында кеңінен насихаттау, ұлттық кодты жаңғырту. Оған өңіріміздің жас үздіктерінен құралған топ белсенді атсалысты. Шәмші әндерінен попурри орындап, дәстүрлі әндерді танылжыта шырқат. Викториналық сұрақтар қойып, жас қолөнершілердің қолынан шыққан қыш құмыраларды сыйға тартты. Шымкент Плазаға келген бүкіл көрермендер десек болады, қатысушылар өте керемет әсер алды, оларға өте қызықты болды. Және үлкен кісілердің өзі де жас баласы қуанып, олар қатысып жатты. Және бізбен бірге биледі. Жалпы біз осы алға қойған мақсатымыз орындалды. Яғни біз аз да болса да үлесімізді қостық, бүгінгі шараны жоғарғы деңгейде атқардық деп ойлаймын. Зияткерлік шараға қатысып, естелік сыйлықтарға ие болғандардың бірі қала тұрғыны Висани Дугучиев. Ол өзге ұлт өкілі болса да қазақ елінің тарихына байланысты сұрақтарға алғаш болып дұрыс жауап берді. Мерекелік көңіл күй сыйлаған жастарға айтар алғысым ол. Маған бұл жасалған іс-шара ұнады. Осында іс-шаралар көбірек жасаса жақсы болар еді. Мен оған қатысып, мына екі нәрсені ұтып алдым. Осындай жас адамдарға да қызық болады, кәр адамдарға да жақсы болып қатысты. Соны жеңіп алдым. Қазір қазақтың домбырасымен ойнап жатыр, ұлттық әндер айтылып жатыр. Сол әндер маған өте ұнады. Бағана билеген мен сол әндерде. Дәстүрдің озығы бар, тозығы бар. Заман асынан сүрінбей өткен озық дағдыларды жаңғырта білген жастардың мақсаты айқын, талабы таудай. Ел ертеңі білімді жастар екенін дәлелдеп бақты. Нұрсұлтан Мұхамеджанұлы, Руслан Тілеуберді, Рауан Тастанбеков, оңтүстік ақпарат.